Жаңарған мәжіліс, жаңарған маслихаттар, үкіметтің қаншалықты жаңарары белгісіз. Жаңадан тағайындалған премьер-министр президентке үкіметтің жаңа құрамын 10 күнде сұнады. Амандықтарыңызды тілеймін, аптаның басты жаңалықтарымен тілшіде тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен топтама тоғы тері. Жаңа шақырлым, жаңа мақсат міндеттер. Мемлекет басшысы парламенттің алғашқы сессиясында үндеу жариялады. 7-ші шақырлым, 1-ші сессия. Жетісулық депутаттық корпус Алматы облысының 2021-2025 жылдарға арналған даму бағдарламасын бекітті. Корона індет қайта үдеп тұр. Талдықорған қызыл аймаққа кірді. Қалада шектеу шаралары енгізілді. Блокты модульді қазандықтар құрылысы арқында 2022 жылдың соңына дейін аймақта тағы 88 іске қосылады. Құс фабрикалары мемлекеттен қолдау күтуде. Жұмыртқа үшін субсидия азайғалы жұмыстары тоқырай бастады. 95 жылдығына тамаша тарту әкем театрына ұлттық мәртебесі берілді. Қызы қалғанның ізі қалғаны Кенен Әзірбаевтың қызы Төрткен апа 85 жасқа толды. Сайлау өтті. Қорытындысы белгілі. Нұротан сайлаушылардың 71-97, Ақжол 10-18, Қазақстанның халық партиясы 9-03, Ауыл 5-75, Адал 3-07 пайыз дауысына ие болды. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісімен мәслихаттардың құрамы айтарлықтай жаңарды. Аптада 7-ші шақырылымдағы парламенттің 1-ші сессиясы да өтті. Президент өзі ашып берді. Ел тәуелсіздігіне 30 жыл тарихи кезеңде сенім мандатына ие болғандарды құттықтады. Қызметтеріне сәттілік тіледі. Мақсаттары халықтың әл-ауқатын жақсарту екенін қаперге салды. Үндеу жасады. Саяси бастама көтерді. Жеті түрлі бағытты қамтиды. Біріншісі құқықтық мемлекетті дамыту, мемлекеттік басқарудың жаңа моделін енгізу, азаматтардың билік органдарына сенімін нығайту, екіншісі қуатты әрі инклюзивті қоғам қалыптастыру, адам капиталын дамыту, үшіншісі макроэкономикалық саясатты жалғастыру, фискалды саясатты жетілдіру, төртіншісі ел өңірлерін бір тұтас экономикалық кеңістік арқылы байланыстыра дамыту, бесіншісі саяси жаңғыру, алтыншысы азаматтық қоғам өкілдері белсенділігін арттыру, жастар саясатын жетілдіру, жетіншісі адам құқықтарын толық қорғау. Күнтізбелік жаңа жылмен бірге парламенттің 7-ші шақырылымына жаңа депутаттар келді. Бұрынғы құрамның 70% өзгерген. Белгілі саясаттанушылар, қоғам белсенділері, жастар бар. Президент халық қалаулыларының абыроймен жұмыс істегенін қалайды, сенім артады. Біз ұлттың жасампаздық әлеуетін пайдаланған жағдайда ғана алға басып табысқа жете аламыз. Реформаларды сапалы заңдар арқылы жүргізу ұзақ мерзімді жетістікке жетудің басты шарты. Мен жаңарған депутаттық корпус өзіне жүктілген бұл міндеттерді абыроймен атқарады деп сенемін. Парламент және мәслихат депутаттарын сайлаудан кейін конституцияға сәйкес мәжіліске 3 партия, ал қалалық мәслихаттарға 5 саяси партия өз кандидаттарын тағайындады. Себебі Нұр Отан, Ақжол және Қазақстанның халық партиясы 7%-дан жоғары дауыс жинаған. Енді тепе-теңдік сақталу үшін мемлекет басшысы саяси партиялардың мәжіліске өту шегін 7-ден 5%-ға дейін төмендетуді ұсынды. Саяси партиялардың мәжіліске өту шегін 7-ден 5%-ға төмендетуіміз керек. Осындай шешімді қабылдайтын уақыт келді. Өткені аталған норма заң жүзінде тіркелген партияларды алдағы сайлауларға қатысуға ынталандырады. Білімді, білікті азаматтарды бар. Солар парламенттің биік мінберінен айтылуға тиіс көптеген өзекті мәселелерді дер кезінде әрі орынды көтеріп жүр. Осындай партиялардың өкілдері парламентке өтсе, ондағы пікір таласты қыздыра түсер еді. Азаматтардың таңдау еркіндігі маңызды. Әлемдік тәжірибеде азаматтың сайлауға келіспейтінін немесе үміткерлердің бәріне қарсы екенін заңды түрде қабылдайды. Енді Қазақстанда да бәріне қарсы дауыс беру және балама пікір ұғымы енгізіледі. Шын мәнінде баламалы пікір және бәріне қарсы дауыс беру ұғымы біз үшін де қалыпты нәрсе болуға тиіс.
Сондықтан барлық деңгейдегі сайлау бюллетендеріне бәріне қарсымын деген жазу енгізген жөн. Жергілікті өзін-өзі басқару жүйесін ең төменнен бастап нығайту қажет. Сондықтан мемлекет басшысы ауыл әкімдерінен кейін аудан әкімдерінің сайланатынын айтты. Жаңа стандарттарға сәйкес 3500 ауыл жаңғыртылып, оған аппаратын күре жолдар мен республикалық маңызы бар жолдар 100% жөнделеді. Босансуға болмайды. Жылдың басында сайлау өткізу арқылы қиындықтармен күресіп ғана қоймай, жаңғыруға жол ашып, жаңа серпінге ие болдық. Осы қарқынды сақтап, бағдарымыздан жаңылмау өте маңызды. Сондықтан тәуелсіздіктің 30 жылдығында кешенді реформалар жүргізілетін болады. Жаңа адамдар, жаңа идея, жаңа серпін әкеледі. Нұрсұлтан Назарбаев та осындай сенімде. 7-ші шақырылымның алғашқы сессиясынан бір күн бұрын елбасы Нұр Отан фракциясы депутаттарымен кездескен еді. Айқын жеңістерімен құттықтады, нақты міндеттер қойды. Нұр Отан партиясының төрағасы ретінде парламент мәжілісіндегі партия фракциясының жетекшісі қызметіне Нұрлан Нығматулинді ұсынды. Депутаттар бірауыздан қолдады. Сонымен қатар ұлт көшбасшысы премьер-министрдің кандидатурасы туралы да өз ойын айтты. Үкімет өз жұмысын жақсы атқарды. Егер президент Асқар Маминді ұсынса, сіздерден оның кандидатурасын қолдауларыңызды сұраймын деді. Айтқандай-ақ, саяси сабақтастық сақталды. Нұрлан Нығматулин қайта сайланды, Асқар Мамин қайта тағайындалды. Қайырлы болғай. Ал жаңа мәжілісмендер ант берді. Сөздерінде тұрғай. Аптабасы мәжіліске Қазақстан халқы ассамблеясы атынан кандидаттарды сайлаумен басталды. Үміткер 9 депутат, оларға ассамблея мүшелері дауыс берді. 28-ші сессиясында 351 адам өз таңдауын жасады. Дауыс беруге елбасы Нұрсұлтан Назарбаев пен Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев та қатысты. Нәтижесінде мәжіліске Сауытбек Абдрахманов, Аветик Амирханьян, Ильяс Буларов, Наталья Дементьева, Юрий Ли, Вакил Набиев, Шамиль Осин, Владимир Тоқтасын, Абильфаз Хамедовтер өтті. 14-ші қаңтар президент парламент сессиясын шақырту туралы жарлыққа қол қойды. Маңызды құжат күшіне ене сала орталық сайлау комиссиясы 7-ші шақырылымдағы депутаттарды тіркеді. Кейін заң шығарушы төменгі палатаның жаңа депутаттарына куәлік пен төсбелгі табысталды. Мәжілістің жаңа құрамына Нұр Отан партиясынан 76, Ақжол Қазақстан демократиялық партиясынан 12, Қазақстан халық партиясынан 10 мандат келді. Қызметке кіріспес бұрын жаңа құрамдағы депутаттар дәстүр бойынша ант берді. Халыққа адал қызмет етуге, елдің тұтастығын сақтауға, мәртебелі міндетке дақ түсірмеуге сөз берді. Қазақстан халқына адал қызмет етуге, Қазақстан Республикасының тұтастығы мен тәуелсіздігін нығайтуға, оның конституциясы мен заңдарына қатаң бағынуға, депутаттың өзіме жүктелген мәртебелі міндеттерін адал атқаруға ант етемін. 7-ші шақырылымда депутаттық корпус 70%-ға жаңарды, ал мәжілістің төрағасы өзгеріссіз қалды. Бұл қызметті бұған дейін де атқарған Нұрлан Нығматулин жалғастыра береді. Кандидатурасын мәжілістегі партия мүшелері бір ауыздан қолдаған. Дауыс беру жасырын өтті. Ең біріншіден бұл мен үшін өте үлкен жауапкершілік. Сондықтан әрқашанда елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың және президент Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың өзімен жүктеген міндеттерін жоғары деңгейде орындау үшін сіздердің және біздің сайлаушылардың сенімдерін ақтау үшін мен барлық жинаған білімді, жинаған тәжірибемді жұмсайын боламын. Елдегі саяси өзгерістерге байланысты үкімет өз өкілеттілігін тоқтатты. Асқар Маминнің бұрынғы командасын отставкаға жіберу туралы жарлыққа президент қол қойғаны мәлім. Артынша Қасым Жомарт Тоқаев үкімет басшысы лауазымына Асқар Маминнің кандидатурасын қайта ұсынды. Дауыс беруге төменгі палатаның 99 депутаты қатысты, соның 78-і мемлекет басшысының ұсынысын қолдаған. Енді премьер-министр 10 күн мерзім ішінде министрлер кабинетін қайта жасақтап, құрамы туралы ұсынысты президентке беруі тиіс. Асқар Ұзақбайұлы білікті әрі тәжірибелі мемлекеттік қызметші екенін жақсы білесіздер. Еңбекқор, талапшыл, жұмысқа адал. Алдымызда тұрған мақсаттарды жақсы түсінеді. Үкіметтегі нәтижелі жұмысы соның айқын дәлелі. Ең алдымен маған көрсеткен сеніміңізге алғыс айтамын. Бұл мен үшін зор мәртебе және үлкен жауапкершілік.
алдыңызда Қазақстан тұрақты әлеметтік экономикалық даму бойынша маңызды үлкен мақсат міндеттер қойылған. Осы стратегия міндеттерді іске асыруда үкімет парламентпен бірге үйлесімді әрі нәтижелі жұмыс жасайтын болады. Камшат Мұхамеджан, президент телерадио кешенінің көмегімен, арнайы апта үшін. Аптада Алматы облыстық мәслихатының 7-ші шақырылымының да 1-ші сессиясы өтті. Жаңа депутаттық құрамды аймақ әкімі Амандық Баталып құттықтады. Ел қалаулылары мақұлдауына мәслихаттың жаңа хатшысының кандидатурасын ұсынды. Бастысы, сессияда 2021-2025 жылдарға арналған Алматы облысының аумақтарын дамыту бағдарламасы бекітілді. 7-ші шақырылым 45 депутат куәліктері мен белгілерін енді алған беті. Белгілілер, беделділер, жауапкершілік жүгі ауыр, ел аманатын арқалай жетті. Алғашқы сессиялары бұл. Жаңа депутаттық корпус, жаңа хатшы керек, Амандық Баталып жаңа кандидатура ұсынды. Бұл жұмыс өте жауапты, орталай отырыстарда. Мен ақылдасып, кеше Нұротан фракциясында біздің депутаттармен кездескенде де осындай шешімге келіп, сіздерге алдарыңызға ұсынып отырған кандидатурам Жүргенбаев Жанболат Әкебайұлы. Жанболат Жүргенбаев Кегеннің тумасы, 60 жаста, Қазақ политехникалық институтының Қонаев атындағы гуманитарлық университетінің түлегі, жалпы еңбек өтілі 44 жыл. Ауыл шаруашылық, бизнес құрылымдарда және мемлекеттік қызметте түрлі лауазымдарда болған. 2019 жылдың 1990-нан Алматы облыстық Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары тын депутаттар бір ауыздан мақұлдады. Сіздердің маған өте жоғары сенім артып, осы лауазымға сайлап атқандарыңызға мыңда бір алғыс. Өз басымнан айтарым, осы сенімдеріңізді ақтап, бар жігерімді, бар өзімнің өмірлік тәжірибемді осы еліміздің, жеріміздің, Жетісу жерінің осы мұра бізге бірге істеп атқан әріптестермен қатарында адал қызмет істеймін деп уәде беремін. Мәслихатта 6 тұрақты комиссия бар, 25 түрлі саланы қамтиды, төрағалары сайланды. Асқар Сүлейменов, Рима Салықова, Дамир Дигай, Берік Тыншбаев, Бағдаулет Үстеніп пен Мұрат Әубәкіріптер. Әр комиссияға 7-8-ден мүшеде енді. Бұған қоса сессияда 37 депутаттан тұратын Нұр Отан партиясының фракциясы тіркелді. Қарсы, қалшы. Жаңалығы, жаңа шақырылым, жаңа бағдарлама бекітті. Әкімдікте жарады. Назарларына Алматы облысы аумақтарын дамытудың 2021-2025 жылдарға арналған бағдарламасын ұсынып үлгерді. Халықтың сұранысына орай Нұр Отанның сайлау алды бағдарламасына сай. Үш бағыты бар. Аймақ экономикасын өсіру, өмір сүру үшін қолайлы және қауіпсіз аймақ құру және өмір сүрудің жаңа сапасын қамтамасыз ету. 16 мақсат, 25 нысаналы индикаторы бар. Биік межелер, өршіл мақсат міндеттер. 2025 жылға дейін жалпы өңірлік өнімді 5 триллион теңгеге жеткізу. Бүгінге ол 3 миллиард 343 миллион теңгеден асқан. Өнеркәсіп өндірісі негізгі саласы бұл қайта өңдеу. Қайта өңдеу бойынша бізде 600 миллиардтан астам инвестиция салынып, 4,5 мың жаңа жұмыс орны құрылатын жобалар іске асырылатын болады. Оның трансұлттық компанияларының жобалары бар. Бұл жаңағы Жетісу Қой, Тайсон, Жетісу Вольфрамы деген сияқты үлкен-үлкен трансұлттық компанияларының жобалары іске асырылатын болады. Соның нәтижесінде біздің қайта өңдеудегі еңбек өнімділігі жылына кемінде 6% өсу керек. Өндірістегі көлемі 85% төмен болмау керек. Ауыл шаруашылығында басымды дақылдар егістігінің көлемі ұлғайтылады. Қант қызылшасының алаңы 20 мың гектарға дейін, жүгері 90 мың гектарға дейін, бақтар 29 мың гектарға дейін. 30 аткорм площадка құрылады, 22 сүт тауарлы фермалар құру. Соның бәрі енді жалпы 1-3 есеге өсу беріледі. Сонда жалпы 25 жылы 1 триллион 300 миллиардқа дейін көтеріледі объем. Еңбек өнімділігі 2,5 есе өседі. Производительность труда на одного работника в сельском хозяйстве достигнет 6 миллионов тенге.
Алматы облысы адымдап дамыйды бұйыртса. 2020 жылғы жетістіктер алғы шарт. Өнеркәсіпте көрсеткіш 1 триллион тенгеден асты. Ауыл шаруашылығында жете қабыл. Жылма-жыл өсім 50 миллиард тенге. Президент 2025 жылға дейін шағын және орта бизнес бойынша ішкі жалпы өнімді 35%-ға жеткізуді тапсырған. Алматы облысында қазірдің өзінде 33,2%. Демек, әлеуметін көтере түсуге толық негіз бар. Қуана отырыңыздар. 2025 жылға дейін аймақта 5-4 миллион шаршы метр тұрғын үй салынады. Ауыз сумен қамту 100, газбен қамту 76%-ға жеткізіледі. Алдағы 5 жылда кем дегенде 80 мектеп жоспарлап отырмыз. 34 мың балаға арналған. Денсаулық саласында 62 жаңа жобалар іске асырылады. Оның ішінде жаңағы орталық ауруханалар бар, емханалар, дәрігерлік амбулаторлар деген сияқты. Медицина саласындағы тозығы жеткен объектілер бізде қазір 56% болса, біз оны 30%-ға дейін төмендетеміз деп отырмыз. Сонымен қатар ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша мына өңірлік стандарттарға сәйкес келетін ауылдардың санын біз қазіргі 50%-дан 90%-ға дейін жеткіземіз. Кешегі күннен алысы ертеңгі күннен жақыны жоқ деген депутаттар жаңа бағдарламаны қуана бекітті. Оның орындалысына 3,5 триллион теңге қарастырылып отыр. Бағдарламаның толық мазмұны таяуда облыстық газеттерде жарияланады. Әкім тапсырмасы. Ал өзі 6-шы шақырылым депутаттарына алғыс айтты, белсенділерін марапаттады. 7-шы шақырылымға өткендерді құттықтады. Сайлауда жесуоктар бірлік пен ауызбіршіліктің жоғары деңгейін көрсетіп, Нұр Отан партиясына саяси көшбасшы ретінде сенім білдірді. Азаматтық белсенділік танытқаны үшін облыс халқына шынайы алғысымды айтам. Және депутатты корпусын құттықтаймын. Сіздердің әр қайсыларыңыз өңірдің дамуына және жетісулықтардың өмір сүру сапасын көтеруге өз үлесін қосады деп сенемін. Тоғытері сайлау жетісулықтардың саяси белсенділігін айғақтады. Дауыс беру 73,5%-ді құрады. Мәжіліс өз алдына мәслихаттарға аймақта 360 мандат берілді. Оның 304-і Нұр Отанға, 32-сі ауылға, 15-і Қазақстанның халық партиясына, 7-і Ақжолға, 2-і Адалға тиді. 30%-ы жастар мен әйелдер. 7-ші шақырылымдағы мәжіліс пен мәслихат депутаттарының қатарына өзге партиялардың енгені қуантады. Мен өзім Қазақстан халық партиясы атынан Алматы облыстық мәслихат депутатына сайланып отырмын. Осы уақытқа дейін мен бақ саласында жұмыс істеп келе жатырмын. 10 жылдан асты халық мүддесі үшін жұмыс істеп келе жатырмын. Сондықтан әлі де халық мүддесі үшін жұмыс істей беремін. Гүлжанат Мақұлжанова, Нұржан Мұқанов, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Кадрлық тағайындау. Нұр Отан партиясы Алматы облыстық филиалы төрағасының бірінші орынбасары тағайындалды. Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбектің бұйрығымен бұл лауазымды енді Гүлнәр Тойлыбаева атқаратын болады. Партия филиалы төрағасы Амандық Баталовтың ұсынысы саяси кеңес бюросы мүшелерінің мақұлдауына сәйкес шешім. Гүлнәр Тойлыбаева белгілі тұлға. 2016 жылдан бері саяси ұйым төрағасының орынбасары қызметінде. Партиядағы қызмет өтілі 13 жыл. Еңбек жолын 1989 жылы мұғалімдіктен бастаған. Кейін Ескелді аудандық мәдениет, спорт және ішкі саясат бөлімдерінде бас маман болды. 2007 жылдан Нұр Отан партиясында идеология қоғамдық саяси ұйымдастыру бақылау бөлімдерінде жетекшілік етіп, төраға орынбасары қызметінде атқарды. Амандық Баталов арнайы барып, қызмет орнына отырғызды, сәттілік тіледі. Талап үдесінен шығатындығына сенім білдірді. Халық бәрі осы назначениеға рахмет айтып отыр, да? Риза болып отыр, да, люди. Құтты болсын. Поэтому все нормально, ты заслужила, работай. Бүгінгі маған сенім артқаныңыз үшін шын жүректен алғысымды қабыл алыңыз. Мынау осы жолда, осы баспалдаққа, осы жерге дейін жету үшін еңбек еттік. Ел үшін еңбек еттік, соның бәрін бағалап жатсыз, құрмет көрсетіп жатсыз. Сондықтан да сізде көп құрмет көре беріңіз. Жаман айтпай жақсы жоқ. Сақтық шараларына салғырттық танытпаңыздар. Коронавирус қайта үдеп тұр. Кеше қызыл аймаққа Нұр-Сұлтан қаласы, Ақмола мен Қостанай облыстары кірді. Сары аймақта бір қатары тұр. 16 қаңтардағы мәлімет бойынша елімізде пандемия басталғалы індет құрығына ілінгендер саны 167 мыңнан асты. Алматы облысында 8 мыңның үстінде.
Аптада Талдықорғанда қызыл аймаққа енді 30-шы желтоқсаннан 12-шы қаңтарға дейін бір қалада ғана 166 адам вирус жұқтырыпты. Осыған сәйкес бір қатар шектеулер енгізілді. Талап тыйымдар орындалсын, арнайы топтар тексере бастады. Жаңа қаулыға сәйкес сенбі, жексенбі күндері сауда үйлері, қоғамдық көліктер мен моншалар, фитнес орталықтары және мәдени нысанның жұмысы тоқтатылды. Ал тамақтану орындары тек тасымалдау қызметін атқарады. Мұндай шектеу шаралары екі аптаға жалғасады. Яғни 29-шы қаңтарға дейінгі демалыс күндеріне локдаун жарияланды. Бұл Талдықорғанда эпидахуалдың нашарлауына байланысты қабылданған мәжбүрлі шешім. Бүгінгі күнде 14 күн ішінде бізде 200 науқас тіркелген. Солан балнесы эпидахуал мен тұрақсыз болғанда бізде қаулы шыққан. 8-ші қаулы 12-ші қаңтардан. Бүгінгі күнге локдаунда сенбі жексенбі күні біздің орталық қаланың орталығында Гауһарана, Шевченко, Құрманова, Ақынсара квадратында барлық нысандар жабылды. Тек қана азық түлік пен аптека жаңағы сол нысандар істеп жатыр. Талдықорған қаласында бүгінгі күнге 8 мониторлық топтар жұмыс жасап жатыр. Күнделікті барлық сауда және сервистік нысандарды тексеру жүргізіп жатыр біздің қаламызда. 15-ші қаңтарда енгізілген карантиндік шектеу жайлы мониторинг топ алдын ала халыққа түсіндіру жұмыстарын жүргізген еді. Әлеуметтік желіге бұқаралық ақпарат құралдарынан ақпарат таратты. Енді сол талаптардың орындалу-орындалмауын жауаптылар тексерді. Тексеру тобы алдымен шаһар орталығына барды. Санитар талаптарды бақылады. Өкініштісі, кейбір сатушылар тарапынан бейқамдық байқалады. Халыққа маскасыз қызмет көрсетуде. Мұнан бөлік сауда үй ішіндегі тамақтану орындары да жұмысын тоқтатуы тиіс еді. Алайда қызмет көрсетіп жатқандары да кезікті. Жаңа қаулыдағы талаптарды орындамағандарға қатаң ескерту жасалды. Облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұмановтың айтуынша, санитарлық талаптарды сақталуы індеттің өршуіне кедергі жасайды. Сондықтан қабылданған шараның маңыздылығын халық жете түсінуі шарт. Ал өңір басшысының орынбасары Батыржан Байжұманов өткен бір тәуліктің өзінде облыс аумағында тәжді індетін 89 адам жұқтырғанын айтты. Облыс бойынша 89 жағдай тіркеліп отыр. Соның ішінде 28-і Талдықорған қаласында анықталды. Ана індеттің таратуын тоқтату үшін біз Талдықорған қаласында Көксу ауданында локдаун жарияладық. Ауруханаларда қазір 500 адам емделуде. Соның ішінде 35-і ауыр жағдайда жатыр. Өкінішке орай осы айда 10 адам өмірден өтті осы аурудан. Локдаун күндері ойын-сауық нысандарының жұмысына да тыйым салынды. Мониторинг топ тексеру барысында талапты бұзғандарды анықтады. 9 нысан иесіне әкімшілік хаттама толтырылды. Рейдтік шаралар жүйелі түрде жалғасады. Елдана Сәрсенбаева, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Қалауын тапса қар жанады, аймақта көп қабатты тұрғын үйлерді газға қосу үрдісі қарқын ала бастады. Тоқыраудан бері пәтер-пәтеріне өз білгенінше пеш орнатып, отын көмір тасып әбігер болғандардың проблемасы шешіле бастаған. 2018-2019 жылдар аймақта 21 блокты модульдік қазандықтар орнатылды, 129 үйді жылытады. 2020 жылы тағы 14-ті іске қосылды. 23 көп қабатты үй тұрғындарын қуантты. Бас аяғы 5000-дай абонент орталықтандырылған жылу жүйесіне қол жеткізді. Бұл игі іс әлі де жалғасады. 2022 жылдың соңына дейін тағы да 88 газ қазандығын салу жоспарда. Құралай Бабаева 30 жылдан бері Бозторғай шағын ауданында тұрып келеді. Ең алғашқы жылдары ол үшін үйді жылыту үлкен әбігер еді. 4-ші қабатқа көмір тасып, от жағып неше жыл жүрді. Қаңтардың қақаған аязында судың қатып қалған кездері де болған деп еске алады. Қазір жылуда мүлде мәселе жоқ, үйде көлекшең жүреді. Бұға дейін біз деген балконда пеш орнатқыздық. Пешке көмір алып білетіміз тасып, мешіктен отынымызды жинайтымыз, мешікпенен тасып жүретіміз. Ол бізге өте қиын болған жағдай болған. Ені қазір рахат. Өте қуаныштымыз, бүкіл халық қуанышты.
Бозторғаймен миллиатр шағын ауданына блокты модульді қазандық 2018 жылы орнатылды. Орталықтан келетін жылудың қазір рахатын 23 көп қабатты тұрғын үй көріп отыр. Бұл 538 пәтер. Құрылыс жұмыстарын Асылтау жауапкершілігі шектеулі серіктестігі атқарды. Жоба құны 472,1 миллион теңге. Үйдеге жылу мына үлкен қазандықтан жіберіледі. Қуаттылығы 1,2 мегаватт. Мұнда бәрі арнайы бағдарлама көмегімен жүзеге асады. Толық автоматтандырылған табиғи газбен жұмыс істейді. 11 блочный модуль қазандықты орнатып отыр. Қазіргі уақытта 11-дің 10-ы істеп тұр, 4-еуі газбен, 6-ауы соляркамен. Осы жақын арада ол 6-ауы да газға қосылады. Ал енді бір блочный модульді қазандық қалған, оның толығымен құрылыс жұмыстары осы ағымды жылдың 20-шы қаңтарына дейін толығымен аяқталады. Бозторғай шағын ауданының кішкене тұрғындары да риза. Өткен жылы балаларға арнап, үй алдынан жапшаңа ойын алаңы салынды. Аумағы 500 шаршы метр. Әткеншектен бастап, жүгіруге, секіруге арналған құралдар орнатылған. Спортты сергеткен жастар үшін ашық аспан астындағы футбол алаңы да қоса жасалыпты. Бұрындары доп тебуге орын іздеп жүретін жеткіншектер енді алаңсыз. Балаларымызға жақсы болды. Бұрын мына жерде үлкен бір здание тұратын кочегарка. Не еш нәрсе көрінбейтін, балалардың ойнайтын жері жоқ болатын. Балаларға қазір жақсы болды, жазда да, қысла да. Талғар қаласында қазіргі күні 164 көп пәтерлі тұрғын үй бар. Шаһардағы орталық жылу осыдан 23 жыл бұрын тоқтатылған болатын. Көмір тасып, от жаққан тұрғындар мәселесін шешу үшін облыс әкімі блокты модульді қазандық орнатуға пәрмен берді. Нәтижесінде 2019 жылы 15, 2020 жылы 13 көп қабатты тұрғын үй орталықтанған жылу газға қол жеткізді. Көбейгілігіне бағытталған ілгеріс жеке инвесторлар көмегімен жүзеге асырылып келеді. Жалпы облыста биыл мемлекеттік жеке меншік әріптестік негізінде 30 блокты модульді қазандықтар салынады. Қараса, Еңбекші Қазақ, Панфилов аудандарындағы тұрғындар қуанбақ. Кәмшат Мұхамеджан, Абзал Үсіп, Жетісу арнасы, Талғар ауданынан. Жаңа сайланған мәжілісмендер мен мәслихат депутаттарының назарына отандық құс фабрикаларына шұғыл қолдау қажет. Әлеуметтік маңызды 9 азық-түліктің бірі жұмыртқа өндіретін кәсіпорындар жұмысы тоқырауға шақ. Құс тұмауы туындатқан тосын қиындықтар өз алдына мемлекеттік субсидия көлемі 50%-ға азайғалы шаруалары шатқаяқтап тұр. Бірі Талдықорғандағы Көгер ЛТД серіктестігіне қарасты құс фабрикасы. Көгер ЛТД құс фабрикасы аяғынан әрең тұр. Құс тұмауынан қорғану шараларына жоспардан тыс шығынданды. Пандемия экспорттарын шектетті. 2020 жылдың тамызына мемлекеттік субсидия 50%-ға қысқарды. Бұрын бір жұмыртқа үшін 3 теңге төленетін. Қазіргісі 1,5 теңге. Нарықта құс азығы қымбат. Кірістері шығыстарын жаба алмай тұр. Без поддержки государства нам просто не обойтись. Мемлекет қолдауынсыз жағдайымыз мүшкіл. Біздің кәсіпорын түрлі өніммен қамтамасыз етуші серіктестеріне 600 миллион теңге берешек. Ал жұмыртқа бағасын көтеруге біз ерікті емеспіз. Ол әлеуметтік себетке кіретін тоғыздықтағы маңызды азық. Жұмыртқаның әр ондығын қандай қиын жағдайда да 7 категория бойынша 260-350 теңгеден шығарып жатырмыз. Нау тұрауық фабрикасының жүрегі көріп тұрғанызай, бұнда өте қарбалас жұмыс жүріп жатыр. Мәселен, 2018 жылы мұнда 380 миллион жұмыртқа шығарылған болса, 2020 жылы өндіріс көлемі 40 миллионға азайыпты. 40 миллион дегеніміз ол 130 жүк көлігі екен. Әрбір жүк көлігіне міне мұнадай 840 қорап сияды екен. Әрбір қораптың ішінде 360 жұмыртқа бар. Жұмыртқа өндірушілерге тән ортақ проблема құс азығы. Арзан емес. Көктем жаз мезгілінде тіпті бағасы ұшып кетеді. Субсидия азайғалы фабрикалар тауық санын азайтуға мәжбүр. Көгер ЛТД да 1,5 миллион бас болатын. Бүгінде соя 1 миллион 100 мыңы ғана қалды. В день у нас уходит 280 тонн комбикорма. Бізге күніне 280 тонна азық қажет. Есептеңіздерші, қанша қаражат. Ал баға тұрақсыз. Мәселен, 27 желтоқсанда арпаның бір келісін 79 теңгеден алдық. 4 қаңтар күні ол 87 теңгеге шықты. Жағдайды түзету үшін шұғыл субсидия проблемасын шешу керек. Бұл Көгер ЛТД-ны ғана көгертпей тұрған проблема емес. Отандық құс фабрикаларының жағдайы мүшкіл. Құс тұмауынан аман қалғандарының бір қатары ет бағытына ауысып кетті. Салдарынан нарықта жұмыртқа тапшы. Құс фабрикалары шарттасқан серіктестерін толық қамтамасыз ете алмай отыр. Бірі кәсіпкер Елена Сорокина. Кондитерлік цехының жұмыртқасыз жұмысы жүрмейді.
А у нас на яйца все идет. Бізде бәрі жұмыртқадан жасалады, күніне үш қорап керек. Ақ құспен келісім шартқа отырғанбыз, кейде бізге жетпей қалады. Алматыдан алдырамыз кейде, кейде базардан аламыз. Ал базар мен дүкендерде жұмыртқа қымбат, 500-650 теңге аралығында. 500 теңге, конечно, қымбат, қалтамыз көтермейді ғой. 30 болған, 35 болған, қазір қымбат. Бір жұмыртқаның өзін 50 теңгеден аламыз. Сонда 500 теңгеге 10 жұмыртқаны аламыз. Әкімдік атамекен кәсіпкерлер палатасы кәсіпкерлер құқығын қорғау кеңесі өкілдері проблеманы білет. Бірнеше мәрте ашық алаңда талқылаған. Айтуларынша мәселенің түрлі объективті себептері бар, бірақ ол сылтау емес. Субсидиялау қайткенде оң шешілуі тиіс. Аким области сам просил, звонил в республику. Субсидиялау бойынша облыс әкімінің өзі республикаға сан шықты. Қосымша қаржы бөлуін сұрап. Атамекенде кәсіпкерлер құқығын қорғау кеңесі де қарап отырғанымыз жоқ. Мәселе бір жұмыртқада ғана емес. Құс фабрикалары ірі салық төлеуші, жұмыс беруші. Сондықтан бұл ортақ проблема. Әзірге құс фабрикалары үкіметке депутаттық корпусқа жалтақтап отыр. Бәрі жаңарып жатыр. Жұмыртқа өндірушілерге де көзқарас жаңарса, жақсарса деген үмітте. Мадина Несбек, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы. Әкем театр ұлттық мәртебесін алды. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың жарлығы киелі өнер ордасының мерейтойына шашу іспетті. Биыл іргесі қаланғанына 95 жыл. Жаңа санат, жаңа мүмкіндіктер. Театр ғимараты жаңартылады, қызметкерлер жалақысы өседі. Жаңа жақсы үрдістер шығармашылық ұжымды қанаттандырып тұр. Аптада 95-ші маусымдарын Абайдың жұмбағы спектаклімен ашты. Бұл бейне дәл сол кезде түсірілген. Ұлттық театр іргесі 1926 жылы 13 қаңтарда қаланады. Сол кездегі ел астанасы Қызылорда қаласында жұмысын бастады. Бұл қазақ тарихындағы тұңғыш кәсіби театр еді. Өнер ордасының көрерменге ұсынған алғашқы қойылымы Еңлік Кебек трагедиясы болатын. Театр ашылуына сол кездегі ұлт зиялылары Жүсіпбек Аймауытов, Жұмат Шанин, Қаныш Сәтбаев, Мұхтар Әуезовтер тегіс атсалысты. Жыл осы уақыттар алғында қарашаңырақ таланттар өнерін таразылап сахна сыннан өткізді. Өз тарихында үлкен билеттерден өтіп, ұлтпен бірге дамыды, өзі де өсті, қоғамды да өсірді. 1937 жылы театрға академиялық деген атақ берілді. Араға 10 жыл салып, құрылғанына 20 жыл толуына орай театр еңбек қызылту орденімен марапатталды. Өнер ордасына 1961 жылы жазушы-драматург Мұхтар Әуезовтің есімі берілді. Бүгінге дейін бұл сахнада Сәбит Мұқановтың Майрасы, Ақын трагедиясы, Қан мен тер спектакльдері сынды бірнеше қойылым қойылды. Оны мен өткізген әр күнім, әр сағатым. 95 жылдыққа тарту мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың жарлығымен өнер ордасына ұлттық мәртебесі берілді. Ұлт руханиятына өлшеусіз үлес қосқан ұжымды мәдениет және спорт министрі Ақтоты Райымқұлова арнайы келіп құттықтады. Ұлттық мәртебе мерейтой қарсаңында жасалған үлкен сый екенін атап өтті. Бұл әрине материалдық жағынан да қызметкерлердің жалақылары ептеп өседі. Бұл енді ұлттық мәртебе болғандықтан коэффициенті болады. Мен айтып кеткендей жоғарыда біздің оқу орындарымызда 1,75 коэффициент болады. Қарашаңырақ театр ұжымы әлемдік мәдени рухани кеңістікте еркіненіп, ұлттық өнерімізді таныту жолында әлі де қызмет ете бермек. Камшат Мұхамеджан, Ғабит Қабдырахман, Жетісу арнасы, Алматы қаласынан. 2021 жыл айтулы жыл, ел тәуелсіздігіне 30 жыл. Мұның сыртында сан тарихи тұлғаның мерейтойлары. Аталып өтілуі тағылымдық тәлімдік маңызға ие. Мәселен, Жолбарыс бидің туғанына 350, Наурызбай батырдың туғанына 315, Тезек төренің туғанына 200, Жыралыбы Жамбыл бабаның туғанына 175, Мұқағали Мақатаевтың туғанына 90 жыл. Тағысын тағы. Жетісулық мәдениет саласы қызметкерлері қызу дайындық үстінде. Шағын шараларын айтпағанда ірі 33 мәдени жобаны жүзеге асырмақшы. Облыстық қана емес, республикалық санаттағылары да бар.
33 ірі жоба, 6 республикалық деңгейде, 17 облыстық, қалған аудан деңгейінде атап өтіледі. Ең мерейлісі тұғырлы тәуелсіздіктің 30 жылдығын тойлау. Атаулы датаны мерекелеу үшін түрлі концерттер, байқаулар мен конференция, фестивальдер ұйымдастырылмақ. Мұнымен қоса Талғарда 90 алау атты ескерткіш ашылмақ. Бүгінде жоспар қалған жобалардың алды өңірде өткізіліп басталды, дейді облыстық мәдениет басқармасының басшысы. Балқаш ауданы Ереке ауылында бірінші концертіміз ұйымдастырылды. Бүгін Еңбекші Қазақ ауданында солай кесте бойынша концерттеріміз жүргізіле береді. Оның үстіне ертең облыс орталығында жаңадан құрылған Ақжауын камерлық оркестрінің тәуелсіздікке тарту атты телевизиондық версияда концерттік бағдарламасы өтеді. Оның үстіне бізде міне Жамбыл Жабаевтың 175 жылдығына біз республикалық деңгейде айтыс өткізейін деп отырмыз. Мұнымен қоса осы жылы жетісулық ақын жазушылардың шығармашылықтарын насихаттауға да зор көңіл бөлінеді. Тәуелсіздік күніне орай қаламгерлердің 30 жаңа кітабын жарыққа шығаруға демеу көрсетіледі. Сонымен қатар былтыр өңірде 49 мәдени нысан жаңғыртылса, биыл олардың саны 55-ке жетеді. Жөндеу жұмыстары тек мәдениет үйлеріне ғана емес, кітапхана, музей, архивтерге жүргізіледі. Бірі ағымдағы жөндеуден өтсе, екіншісі толықтай жаңартылмақ. Ендеше менің де басымды алыңды саған. Жетісу жұртшылығының театр сүйер қауымы үшін де жағымды жаңалық жоқ емес. Биыл бірнеше қойылымдардың премьерасын өткізу жоспарланып отыр. Мұнымен қоса өңірдегі 22 халық театры актерлерінің тәжірибе алмасуына зор көңіл бөлінеді. Сонымен қатар Жолбарыс бидің 350, Тезек төренің 2 жылдығына байланысты танымдық шаралар да өткізілмек. Мұқағали Мақатаевтың 90 жылдығына республикалық жырлайды жүрек атты дәстүрлі әндер мен эстрадалық әндердің байқауын өткізейін деп отырмыз. Бүгінгі күні дайындық жұмыстарын бастап кеттік. Енді көбіне мына қазір індет кедергі болып тұр. Әйтпесе біз бүгінгі күні ол шараларымызды ауқымды түрде тойлауға бастар едік. Әмина Құдайберген, Жасұлан Шымкенже, Жетісу арнасы, Талдықорған. 2021 жыл елімізге танымал бірқатар тұлғалардың мерейтойымен айшықтала түспек. Солардың бірі қазақтың ақын жырауы, әнші мен композиторы Кенен Әзірбаевтың қызы Төрткен Әзірбаева. Айтулы тұлғаның ұрпағы биыл 85 жасқа толады. Төрт кемпір бір шал. Бұл Төрткен Әзірбаеваның азан шақырып қойған аты. Мұны бірі білсе, бірі білмейді. Ерекше есімді әкесі қойыпты. Оның өзіндік себебі болған. Менің әкемнің балалары көп өлген. Менің алдымда 8 баласы дүниеден өткен. Сондықтан да балағы бұл кісілер зар болған. 52 жасында мені көріп, зайыбыңыз қыз туды деп жүгіріп келеді. Сонда өзде келеді, барлық адамдар келе бастайды. Сонда қатарынан 4 кемпір кіріп келеді. Сол 4 кемпірдің астына мені құндақтап өткізіп алады. Сол кезде бір ақсақал кіріп келеді, жасы 87-90-ға келіп қалған. Сол кісінің астынан өткізіп алады. Сол кейін маған кәдімгі құлағыма 3 рет айғайлатып молдаға атымды 4 кемпір бір шал қояды. Кенен Әзірбаев Төрткен қызын аялап өсіреді. Шетінеп кетеді деген қауіппен қазақтың барлық ырымын қолданады. Тіпті денсаулығы мықты болсын деп 13 жастағы балаға балтамен кіндігін кестірген. Ал Төрткен апа болса, төрт кемпір бір шал деген есімінен ес білгелі қысылатын болған. Оны түсінген әкесі қызының есімін қайта өзгертеді. 6-7-ға өткенде комсомолға алды. Комсомолға алғанда менің атымды тағы да күлді бәрі, сонымен үйге келіп, намыстанып әкеме, мен оқымаймын, Алматыңа да бармаймын, ауданың орталығына да бармаймын. Не болды? Атым жаман екен, бәрі менің атыма күледі, мазақтайды мені, менің атымды жаман қойыпсыңдар. Документімде жоқ екен, деп сөйтіп, соны әкеме, шырағым, түсіндім. Жарайды деді, келесі күні, сол менімен бірге мектепке барды. Әкем, төрт кемпірдің төртін қалдырып, Кененнің кенін қосып, Төрткен деп қойсақ қайтеді деп мұғалымдарға сөйтіп айтты. Ой, өте жақсы ат. Төрткен деген, төрт құбыласы тең деген өте бір жақсы керемет ат. Әрі өзіңіздің атыңыздың бір буыны бар. Бойжеткен әкесінің тәрбиесін көрді, білмегенін үйренді, өнерге жақын болды. Бала кезде әнші болуды армандады, бірақ қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімі оқуын тәмамдады. Білім саласына еңбегін сіңірді, десе де әкесінен дарыған өнерін тастаған жоқ. Педагогтық мұғалімдік жұмыспен қатар өнер саласын бірдей алып жүрдім. Көркем өнерпаздар үйірмесіне қатысам, анда барам, мында барам, қайда барам, әкемнің әндерін айтам, әкемнің
сөзін сөйлеймін, соғысының өлеңдерін орындаймын, сөйтіп жүріп, мен өнер саласында бірдей қызмет еттім. Кенен Әзірбаев атаның классын ашып, сол сабақта, сол жерден мен 10 жыл, 10 оқу жыл сабақ бердім. Соның арқасында атаның әндерін қазірімді айтып жатыр ғой. Аке жолын жалғастырған Кейуана Асқар тауының өнерін халыққа насихаттап келеді. Төрткен әжей төрт бала сүйді, екі қыз, екі ұлы бар. Олардан 13 немере, 5 шөбере сүйіп отыр. Биыл 85-ке келетін Төрткен Әзірбаева үлкен әулеттің түтінін түтетіп отыр. Жастарды тәрбиелеуге өз үлесін қосып келеді. Ол ұрпақтарының саулығын, елдің амандығын тілейді. Атақты 80 келдің бе, алайын деп сырымды. Сезікті 80 келдің бе, табайын деп мінімді. Матина Берікқызы, Гүлжан Қызайбай, Назир Хамзин, Жетсу телеарнасы. Жетсулық спортшылар 2020 жылды табысты аяқтады. Жерлестеріміз Қазақстан біріншілігімен әлем және құрлықтық жарыстардан 853 медаль жеңіп алды. Оның 300-ге жуығы алтын. 20 атлет халықаралық дәрежедегі спорт шебері атанды. 124-і спорт шебері нормативін орындады. Бұл республика бойынша үздік көрсеткіш. Өңірлік баспасөз алаңында журналистермен кездескен облыстық спорт басқармасының басшысы Нұрбақыт Теңізбаев осылай дейді. Өткен жылы жерлестеріміз Токио олимпиадасына 8 жолдамаға ие болған еді. Биыл олардың санын 15-ке жеткізу көзделіп отыр. Жетісулық спортшылар паралимпиада, қысқы және жазғы бүкіл әлемдік универсиада, Азия ойындары мен әлем біріншіліктерінде де топ жаруға ынталы. Қазір қызу дайындық үстінде. Аймақта бұқаралық спортты дамыту ісі де ілгері. Облыста бүгінге 11 спорттық сауықтыру орталығы жұмыс істеп тұр. Биыл тағы да 5-еуі ашылуы тиіс. Ең бастысы Талдықорғанда таяуда еш өңірде аналогы жоқ әлемдік стандартқа сай су бассейні қолданысқа беріледі. Ауылды жерлерде де кіші спорт кешендерінің салынуы жоспарлануда отыр. 127 ауылға стрит воркаут алаңдары қаражаты бөлініп, жаңа бұқаралық спортпен айналысуға, салауатты өмір салтын ұстануға осындай жағдайлар көрсетіліп отыр. Жетісу өңірі біздің спортпен шұғылдануға таулы аймақ, көл десе көлі, тау десе тауы бар, өте ыңғайлы спортқа ыңғайлы өңір болғандықтан біздің спортшыларымыз оқу-жаттығу жиындықтарын жақсы деңгейде өткізді деп ойлаймын. 2021 жылда үлкен жарыстар жоспарда тұр. Біздің спортшыларымыз соған жақсы дайындықта деп ойлаймын. Биыл Қазақстанда тұңғыш рет ашық суда жүзуден Оушенмен халықаралық жарысы өтеді. Айтулы турнир Қапшағай су қоймасында ұйымдастырылмақ. Оған әлемдегі үздіктеген суға жүзушілер жиналады. Байрақты бәсеке бұған дейін Италия, Малайзия, Мексика, Түркия елдерінде өткізіліп келген еді. Дүбірлі додаға жергілікті спортшылар да толық қатысу құқына ие болып отыр. Қазір дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Оушенмен ашық суда ұйымдастырылатын турнир. Бұл жарыс 2015 жылдан бері әлемдік деңгейде өтіп келеді. Осы уақытта оған халықаралық дәрежедегі спортшылар да көптеп қатыса бастады. Сонымен қатар кәсіпқойлардан бөлек 12 жастан асқан әуесқойларға да рұқсат берілген. Жарыс бағдарламасы бойынша балалар 800 метр қашықтықта мықтыларын анықтайтын болады. Ал ерлер мен әйелдер 1,5, 5 және 10 шақырымдық бәсекеде шеберлігін сынайды. Бұл жарысқа жетісу өңірінің спортшылары да қатысуға бел байлап отыр. Олардың қатарында Қазақстан чемпиондары мен жүлдегерлер жетерлік. Мамандар жерлестеріміздің топ жаратындығына сенімді. Өйткені жетісулық спортшылар тек бассейнде ғана емес, ашық суда өткен республикалық бәсекелерде де үздік шыққан. Қазіргі бабы да жаман емес. Балалардың бәрін бөлмей, бәріміз бірге қатысамыз. Мысалға айтқанда Қазақстан чемпионы Пилотова Мария бар, Мелиса Васием, Төлеуханова Арайлым. Оларды айтатын болсақ, Федотов Никита бар, Махмудов Платон, одан тағы басқа балалар, негізі балалар көп. Оушенмен жарыса шілденің аяғында жалауын көтереді. Оған қатысушылардың өтінімі қаңтардың 17 күнінен басталады. Сарапшылардың пікірінше іс-шара спортшылардың ғана емес, туристердің де назарын аударады. Осылайша шетелдік саяхатшылар Алматы облысының басқа да туристік нысандарын аралауына мүмкіндік туады. Егер әлемдегі эпиджағдай тұрақталса, турнирде өнер көрсетушілер саны 200-ден асады деп күтіліп отыр. Жарқын Нұрланұлы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы.
Елімізде қайырымдылық жаршысы марафоны басталды. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы зекет қайырымдылық қорының ұйымдастыруымен бір мезетте жағдайы жоқ жетісулық 400-ден аса отбасына көмек көрсетілді. Мешіт жамағаты аз қамтылған көппалалы тұрмыс жағдайы төмен әр шаңыраққа салмағы 18 келі болатын азық-түлік қораптарын таратты. Онда адам өміріне бірінші қажетті тағам түрлері қамтылған. Жалпы игі шара Тайқазан жобасы аясында ұйымдастырылған. Айта кетейік, жұма күні еліміз бойынша бір мезетте 9000-ға жуық отбасына көмек көрсетілді. Осы жақында мешітке өтініш беріп едім. Міне уже жақын күндері сразу келіп тұр. Алла бұйырса міне азық түлік алып кеп тұр мешіт тарапынан. Ол кісілерге де алғысым шексіз. Енді бір ай болмаса да, осы 10 күн 20 күнге осы азық түліктер жетеді. 4 балам бар өзімнің. Күйеуім бар, күйеуім жалғыз жұмыс жасайды үйде. Квартирада тұрамыз осылай. Үлкен рахмет осы кісілерге көмек беріп жатқанына. Біздің мешіттеріміз әрқашан карантин кезінде де қайырымдылық істерімен көптеп айналысты. Біз 2020 жылға жасалған қайырымдылықтарға қарайтын болсақ, Талдықорған өңірі бойынша 187 миллион теңгенің көлемінде әр түрлі деңгейде қайырымдылықтар жасалыпты. Оның ішінде жаңа 20 отбасына берілген үй бар, тағы да басқа да осындай қораптармен, қоржындармен әзірленген қайырымдылықтар. Бүгінше осы құлықпен құлақ салған ағайынға рахмет. Киеміз ел, құтымыз жер, ұлықтар ұрпақ аман болсын. Жексенбіде жүздескенше.